Ей, күйдірді бұлар, күйдірді. Тауып ала бере ма сонда? Тауып ала береді. Қай жаққа тықсаң, сол жақтан тауып алады. Эх, замандас, мынау өзі бейнетіңнің зейнетін көре алмай, өз пенсияңды өзің жарата алмағанның өзі де қасірет екен ғой. Өте қиын екен, өте. Сол кейінгі кезде өзім бір ойланып қоямын, жаңағы банкке салып тастаймын ба деп. Бірақ банктің бәрі банкрот болып жатыр ғой. Алатын кезде алады да, соңында мойындамай қойып жатыр. Кейіннен бір топыраққа көміп тастасам ба деймін. Ертең бірақ өліп кетсем, е балаға да, е балдарыма да, е өзіме де бұйырмай. Ай, сен оны былай істесей. Сен онан үйде кітап бар ма? Кітап көп қой, сөре сөре кітаптар. Сол кітаптың арасынан біреуін суырып ал да, әр парағының арасына жаңа ақшаны тықтан жауып қойып қой. Ешкім таппайды. Ай, біреу ашып оқыса, тауып алмай ма? Бірақ ондай бар ғой. А, құран кітап бар ма үйде? Ай, анау үйде тұр ғой, кілемнің жоғары жағында ілініп тұр ғой. О, міне. Сол құран кітапты ал да, соның арасына тық. Қазір құранды ешкім оқымайды. А? Ә, құдайды ұмытқан заман ғой қазір. Ой, Ой, қазір құранды кім оқиды қазір? Мына Біреу жоламайды. Ой, бұрма. Ей, мына сөздің жаны бар. Как раз пенсиямды алып келе жатыр едім, сол құранның арасына барып. Құранның арасына тық. Таппайды. Құранның арасына. Ә. Е, рахмет. Иә. Құрдас. Жақсы. Ой, біреу тығып жатқанын көріп қалмасын.